Петропавлда көпқабатты үйден түн ортасында 200-ден аса адам құтқарылды. Өткені 8-ші қабаттағы пәтерде өрт болған. Тілсіз жаудың құшағынан 3 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Түтінге түн шыққан біреуі жансақтау бөлімінде жатыр. Қала ортасындағы 9 қабатты үйдегі оқыс жағдай елді әбігерге салды. Тыныс алдырмас қара түтін әп сәтте бүкіл подъезге тараған. Салдарынан тұрғындардың бәрі өз пәтерлерінен шыға алмай қалды. Апат орнында 18 құтқарушы мен 7 техника жұмыс істеді. 1 сағаттың айналасында өрт сөндіріліп, 217 тұрғын далаға шығарылды. Оның 21 бала. Құтқарушылар өрт ошағынан 3 адамды аман алып шықты. Ал қатты иіс тиген 47 жастағы тұрғын ауруханаға жеткізілді. Қазіргі таңда ол жансақтау бөлімінде жатыр. Кешегі күні жоғары тыныс алу мүшелері күйік шалды деп, және де қатты иістен уланды деген диагноз қойылған болатын. Бірден жансақтау бөліміне жатқызылды. Өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған болатын. Бүгінгі таңда ол аппараттан ажыратылды, өздігінен демалып жатыр.